14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамыз өзі ерекше болғалы тұр. Мына ашық алаңқай болып жатқан мына үйдің іші әлі бос, еш нәрсе жасалмаған. Бірақ алдағы уақытта жасалады. Жоспармен танысайық, одан кейін жұмысты бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бағдарламамыздың осы санынан бастап, аумағы 165 шаршы метрлік мына үйді. Иә, осы үйдің әрлеу жұмыстарын жасаймыз. Қазіргі жағдайы осылай көрініп тұрғанымен, шебердің қолы тиген соң көздің жауын алып шыға келеді. Оған алдағы уақытта өздеріңіз куә боласыздар. Енді біз бүгіннен бастап осы үйдің әрбір сатысын түсіріп отырамыз. Дәл осы кейіппен өткен кездегі қандай үй болып шығатынына дейін жалғастырамыз. Ал енді проектісі дейді жобасын бізге Антош түсіндіріп берсін. Енді бұл үйдің жалпы аумағы қанша, қай жерде не болады, өзіңіз түсіндірсеңіз. Бұл үйдің общий квадратурасы 165 квадрат метр. Мына жерде бізде дизайнер сызып берген әзіргі тұрсы. Архитекторлар бәрін өлшеп, не керек, не істеу керек барлығын сіздерге осы қағаздың бетіне түсіріп берген. Керек десеңіз, жиһаздың қай жерде тұратынына дейін белгіленіп қойған екен. Міне, қараңыздар. Біздің мына тұрған бос үйіміздің алдағы жоспарында 4 жатын бөлме болады екен. Асхана біреу, сосын мынау демалатын холл екен, сосын 2 жуынатын бөлме бар екен, және жаңа киімдерді ілетін гардероб дейміз ғой, киім ілетін бөлмелер болады екен. Үйіміз болашақта қандай үй болады, оның да дизайны жаңағы дай нұсқасы берілген ба? Берілген. Көрсетсеңіз. Мына суреттегі осы үйдің болашақтағы дайын күйіндегі түрі, иә? Дәл осындай болып шығады ғой деген сөз. Дәл осындай болып шығады. Міне қараңыздар. Мынаны қараңыздар, міне. Мынау жатын бөлменің, бір жатын бөлменің бірінші жатын бөлме екен. Мынау екінші жатын бөлме мынандай түрде болады. Ал мынау қонақ бөлмесі екен. Алдағы атқарылатын жұмыстар белгілі, сызбасы дайын. Мамандарымыз өз істерін жақсы білетін кәсіби мамандар. Енді тек қана жұмыс істеу керек. Солай емес па? Бұл үйдің бұған дейін едені арқылы жылу жүйесі тартылды. Жылу жүйесінің артықшылығы сол, адам факторлары жоқ. Яғни, үтік пен пластик құбырларды желімдемей, еш жерін жалғамай, басынан аяғына дейін бірақ тартылады. Және әр радиатор жеке-жеке қосылады. Оның бір ерекшелігі, қай бөлмеге жылу беремін десеңіз, өзіңіз білесіз. Онымен қоса, жалғанған жері жоқ болғандықтан су ағып кетеді деген қауіп жоқ. Барлығын мына қобдишадан басқарып отырасыз. Ескеретін тағы бір дүние, еденге қара қағаз төселіп, оның үстіне арнайы ылғал өткізбейтін төсеніш жайылады. Бәрі болғаннан кейін маяқ қойылып, үстінен бетон құйылады. Сіздер қанша жылдан бері жұмыс істеп жатсыздар, және осы үйде қанша уақытта бітіресіздер? Қандай мамандар қоласыңызда? Қараңыз, біз өзіміз 2007 жылдан бастап істеп жатырмыз. 11-ші жыл істеп жатырмыз. Бізге клиент келеді, біз оған дизайн проект сызамыз. Үйдің иесімен келісе отырып, иә? Иә, бір айдың ішінде полный проект дизайнмен шығарын, дайын болады. Сол проекттің ішінде бәрі жазылып тұрады. Қандай размерімен не болады, қай жерден не тұратын, қандай материал керек, соның бәрін сол жерде жазамыз. Жұмыстың алдында бірінші біз бәрін мастер-класс көрсетеміз, біздің жұмыстарымыз бәрін технология бойынша істеу керек. Сосын инструмент сапасы жақсы, сосын ол жұмысты тезертеді. Бүгінде біз көрсеттік, мастер-классын қайта көрсетті. Олардың жаңа материалдары, инструменттері қандай шығатқанын, соның бәрін бізге мастер-класс бойынша көрсете береді. Құрметті көрермендер, біз дәл қазір осы бөлменің ішіндегі қабырғасын өңдеуді бастаймыз.
Ол үшін міне біздің шеберіміз көрсетеді, қалай не істеу керек екен. Ел түсіндірсеңіз, біз не істегелі жатырмыз, қандай жұмыс атқарылады? Бірінші направляющий деген профиліміз бар. Соны қатырамыз бірінші. Сосын бар профиль. Екіншісі профиль. Профильді оны ортасына салып шығамыз. Енді бұларды қалай дұрыс орнату керек, ережелері болса, соны түсіндірсеңіз. Дұрыс орнату үшін, бірінші диагонал шығарғанда бізде лазер бар. Сол лазермен диагонал шығарып, біз сол лазердің сызығына қойып, бірінші өшірет соны істейміз. Сосын бұл профильдерді тұру үшін нелеріміз бар, директорат. Директорат дегеніміз осы емес пе? Иә, осы. Директоратымыз бар, соны қабырғаға атып, сосын профильге қатып шығамыз. Кіргізіп көрсетіп, айта берсеңіз. Мына сызықпен бойымен алдын ала сызбаған сызықтарыңызды астына қалдырдыңыздар, иә? Сонымен орнаттық. Енді үстінен 2 сантиметр орын бос қалды. Енді мына үстіңгі бөліктердің барлығынан мынандай міне директорат деген дүниелер қағылды. Мына профильдерді ұстататын. Енді сіздерге көрсету мақсатында екі жерге әлі қаққан жоқпыз, қалай қағу керек екен. Қазір мамамыз көрсетеді. Енді мынаны былай алып қойсақ болады, иә? Ала тұрайық. Бізде мына перфоратордың орнына бетон шеге ататын неміз бар, аппаратымыз бар. Бұл газовый баллонмен істейді. Оқтары бар шегелер. Оқтарын мына жерден саламыз. Сонда бұнымен бетіп басып атасыздар бекітіп болады болды, иә? Кесудің шеге қағудың қажет жоқ. Қажет жоқ. Қаншалықты мықты көрейік енді. Басамыз бірінші, асын тигіземіз. Енді кнопкасын басам, иә? Кнопкасын. О. Енді бұны директоратқа қалай ұстатамыз? Жоғары төмен уровень қойып отырып ұстатамыз ба? Уровень көру үшін былайына жіп тартып, сосын қай жерден тартамыз? Жіпті. Бұл директорат тұрған жерден. Екі жерден, иә? Директоратымызды неге профильге қатырғанда мына жағынан екі шұрып, мына жағынан екі шұрыптан қатып шығамыз. Бұған ұстатпаймыз. Себебі бұл гипсокартон қатырғанымызда біздің мына уровеньімізді қисайтып не болуы мүмкін астында шұрып. Томпайып. Сондықтан қатырмаймыз бұған. Бұл профильдердің арасы 60 сантиметр болу керек. Одан алыс болса, уже бізде гипсокартонның бетінде трещина болуы мүмкін. Кем болса да болады, енді бізде стандарт 60 сантиметрден қойсақ болады. Міне қараңыздар, профильді бекіткен кезде мына директоратпен мықтап бекіту үшін мына тартылған жіп бетіп тіреп қалмау керек. Сәл терт емес, міне қараңыздар. Сәл терт емес болса, 1 мм арасында. Иә, 1 мм арасында бос орын болса, онда өте тамаша болады. Енді осын тақап тұрамыз да. Міне осылай бекітіп болғаннан кейін мынау директорат көтеріп қалмайтындай қайыру керек. Егер бер жағынан көтеріп қалатын болса, онда сіздің бетінен қағатын гипсокартоныңыз томпайып қалады. Енді бұның барлығын орнатып болғаннан кейін ішіне бимвата саламыз. Оның сыртынан гипсокартон қағамыз, сонымен ар жағындағы артық дыбысты және суықты бері қарай өткізбейді, үй жылы болады. Бүгін біздің түсірілуіміздің және жұмысымыздың алғашқы күні дәл осы қабырғадан басталды. Құдай қаласа алдағы уақытта қалай бекітілгенін және қалай дұрыс орнатылғанын тағы егжей-тегжейлі түсіндіреміз.